Сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте ерекше пирогтың рецептісімен бөлісетін боламын. Бұл пирогты басында жасау қиын деп естіген болатын, бірақ бір жасағаннан менде күшті болып шықты. Слезы ангелы пирогы. Менің YouTube каналыма келді ұмытпаңыздар. Ең алдымен қамырын жасап аламыз. Барлық ингредиент комната температурасында болуы қажет. Толық рецептісін описанияға қалдырамын. Ең алдымен ұнды ситадан өткізіп аламыз. Үстіне жаңағы комната температурасында майымызды қосамыз, қантымызды қосамыз, жақсылап бәрін осылай араластырамыз. Әбден майымызды ертеміз осылай ұнға. Енді үстіне бір жұмыртқамызды қосамыз да, енді қамыр дайындаймыз. Менде оның ішінде разрыхлитель болған айтпақшы қыздар, ұмытып кетпеңіздер. Разрыхлитель міндетті түрде қосасыздар. Қамыр көтерілмей қалады, себебі қамырымызды әбден басып, салафанға салып, холодильникке 30 минутқа салып қоямыз. Енді салмасын дайындаймыз. Менде творог, домашний творог менде магазинден алуға болады. Жұмыртқаның сарысын ғана қосамыз, ағын бөлек алып аламыз. Және қаймақ, қант, сахарная пудра, ванильный сахар не қосасыздар, соның барлығын осылай қосып шығасыздар да, бір қалыпты масса болғанша миксермен араластырамыз. Жақсылап тұрып араластырамыз. Жарты сағат өтті. Енді қамырымызды холодильниктен алып шығып, осылай формаға саламыз. Тез-тез формаға салып шығамыз. Арасын осылай вилкамен тез-тез қойсаңыздар болады. Жан-жағын әдемілеп, өзіңізге ыңғайлы болып. Енді үстіне салмамызды саламыз да 180 градус қызып тұрған пешке қызарғанша 45-50 минутқа дейін жібереміз. Ал оған дейін біз бетіне салатын салмамызды дайындаймыз. Ол үшін жаңағы 3 жұмыртқаның ағын алып қалдық, сол ағына қант қосып, сахарный пудра қосып, осылай блендермен айналдырамыз. Миксермен. Әппақ көбік болғанша, бұл жерде ескеретін нәрсе, ыдыстың ішінде су болмау керек, ыдыс құрғақ болуы тиіс. Біздің пирогымыз пісті. Енді үстіне осындай меренгасын саламыз. Осылай барлығын салып, үстінен осылай қасықпен түртіп шығамыз. Пешке 15 минутқа жібереміз. Біздің пирогымыз дайын болды. Бұл пирогтың суығанын күту керек. 1-2 сағаттай. Сол кезде пирогтың бетіне жастары шығады. Яғни слезы ангел деп атап тұрғандай бетіне дымқылданып тәтті жастары шығады. 2 сағат уақытым өтті, ал енді пирогымызды кесейік. Күшті болып көтерілді, видеода байқасаңыздар. Бір жасағаннан оңай жасалатын рецепті. Сондықтан жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Қазір сіздерге жақыннан көрсетемін. Міне осылай көрініп тұрған шығар сіздерге. Жастар әні. Шама тамшы-тамшы болып көрініп тұр. Осылар слезы ангелы деген осы. Өте дәмді, ерекше дәмді, өте нежный. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Айман. Ас болсын.